Сәлем достар, біз бүгін Алматы маңындағы Түрген сарқырамаларының бірі Аюлы сарқырамасына серуендеп келдік. Бұл Алматы облысындағы Іле-Алатау ұлттық паркінде орналасқан табиғаты ерекше көркем жерлердің бірі. Бұл Алматы аймағынан 70 км қашықтықта орналасқан және де демалыс пен табиғат аясында серуендеуді ұнататындар үшін танымал бағыт болып саналады. Биіктігі шамамен 30 метрдей, қашықтығы негізгі жолдан 1 км, жаяу жүру уақыты 20 минут уақытты алады. Сарқырама атауы 1960 жылдары бұл аймақта мекендеген қоңыр аюларға байланысты қойылған. Түрген шатқалы Іле-Алатау ұлттық паркінің құрамына кіреді және де ерекше қорғалатын табиғи аумақ болып саналады. Бұл жерде сирек кездесетін жануарлар мен өсімдіктер мекендейді. Сондықтан табиғатты қорғау ережелерін сақтау өте маңызды. Біз отбасымызбен осындай көңілді бір күнімізді өткіздік. Жолдары өте қиын екен. Ішіміз пыспас үшін осылайынан ойнап, күліп, өзіміздің сарқырамамызға жетіп алдық. Жолда осындай көпірлер көп екен. Отбасыңызбен, достарыңызбен, әріптестеріңізбен барып, қыдырып, көңіл көтеріп, таза ауамен серуендеп қайтуға өте керемет жер. Осындай панорамный видтар бар. Суретке, видеоға түскенге өте әдемі жер.